Шымкентте халықаралық әуежай терминалының пайдалануға беру мерзімі келесі жылға шегерілді. Салаға жауапты басқарма өкілдерінің айтуынша, инвестор ескі әуежайдың ұшу айлағын 900 миллион теңгеге сатып алуы тиіс. Себебі жолаушылар тасымалымен көрсетілетін қызмет сапасын жақсарту үшін тағы 6 гектар жер керек. Қазіргі таңда нысанның құрылыс жұмыстары 60%-ке аяқталған. Шатыры жабылып, қасбеті толық монтаждалды. Сондай-ақ инженерлік желілерді тартуға жобалау сметалық құжаттама әзірленген. Көтерілген мәселелердің бәрі шешіліп тұр. Қаржы басқармасы жаңа сол 6 гектарды сату бойынша инвесторға жаңа келісім шарттар жүргізіліп, ол 3 айдың, қателеспесем, 3 айда 4 траншпен аталған жер учаскесін сатып алып, сол жерде өзінің жаңа телескопический траптарын қою керек.